былтырдан бері іске асып жатқан парасат жолы жобасы өңірдің зиялы қауым өкілдерімен бірлесіп бір қатар іс шараларды атқарғаны белгілі енді бұл бағыттағы жұмысқа жастарды белсенді түрде араластырмақ керек осыған орай облыстық кітапханада ақпараттық ағарту штабымен мен кітапханашылар дөңгелек өткізді шара барысында жиналғандар өткен жылы атқарылған жұмыс қорытындысын шығарды сондай ақ алдағы жылдың бағыты мен бағдарын да анықтады сыбайлас жемқорлыққа қарсы ағарту жұмыстарына жастарды көбірек тарту мәселесі де сөз болды меморандум ә, жемқорлыққа қарсы агенттік пен ә, мәдениет және спорт министрлігі арасында болған соның аясында жұмыс істеліп жатыр бұл жерде сондықтан бұл жерде мақсаты Ә, жемқорлықпен ә, күресу ә, жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру одан бөлек жаңа біз айттық осы жиырма екінші жылдан бастап жастарды осындай жұмысқа тарту жастардың ә, мүдделерін жастардың сұраныстарын біліп ұлттық бағыттағы тәрбиені ә, ары қарай жетілдіру басқосуға облыстың барлық аудандарынан кітапханашылар қатысты өйткені елді мекендердегі тұрғындардың әсіресе ондағы жастардың жемқорлыққа қарсы жұмыстарға атсалысуы маңызды жайт кітапханалар қазір сол ауылды жерде орталық болып саналады мәдени орталық және сондай білім беретін орталық ол жерде қай уақытта барам десең де ә, қай кезде барам десең де сол жер ашық болу керек сол жерде өзінің жаңағы ойы креативті идея болса шығармашылық бір ойы болса соны ә, жүзеге асырам десе сол кітапханаға келу болады сондай ақ соңында өткен жылы үздік белсенділігімен танылғандарға алғыс хат та табысталды жанасыл серікбол юрий белевский ертіс